Кім ұтады екен мынаны? Инстаграм ұта ма екен? Не істеп жатсыз? Мир уже Ютубта да, Инстаграм и Тиктокта да уже адамдар комментариймен уже вообще басып жатыр да. Мынаны қара, өткен 24 жылы мынаншама адам неде салды. Где-то бір қанша, бір 2000 билет сатылған шығар, 2000 билет. Енді уже осыны ертерек екі Сонатаны, тағы жағы қасымыздағы самокаттар бар, басқа айтқан заттар бар, солардың бәрін бірге осы жерде ойнататын боламыз. Өйткені халық көзінің қырымен қарап жатыр да. Неге десең, мынаны ертерек ұзатпасам, осы 28 февраль, осы айдың 28 февральға дейін ойнаймыз. Ол жерде уже жаңағындай 1000 билет қалды, 4000 билет қалды, ондай әңгіме жоқ. Короче, мына жерде мысалы 2000 билет сатылды, ар жағында 28 дейін қанша жиналады, соны ойнатып жібереміз, болды. Өйткені алдында да қанша айттық, не қылдық, елдер уже кішкене все равно қанша мықты болсаң да, не болсаң да, теріс көзімен қарайды ғой. Сол сияқты бәрі честно болсын деп, мына көліктерді біздің атымыздан осы екеуін лично осы менің подписчиктеріме беремін. Соны, құрметті біздің подписчиктер, мына жерде, міне, Мико, кел, көрсетейін. Құрметті біздің подписчиктер, мына жерде, міне, ашайын, көрінеді ма? 24 жылы 5 майда салынған, 25 күні Ақжол Ж деген салынған 2000 теңге, көрдіңіз ба? Сол сияқты Ақжолды біз қайтадан сап қоямыз орап. Осы кісілер салынған, осы кісілер әшейін әшейін 2000 теңге салған жоқ қой. Мысалы, үміті болды, желаниясы болды ұтып алуға. Міне, осы желание осы жылға, 25 жылға, 25 жылға сіздерге бұйырып тұрған шығар. Ол жерде білмеймін енді, бұйырсын, білмеймін енді, кадрға енді 2000 теңге салатындар ма 25 жылға или 24 жылға. Давайте бағымызды сынап көрейік. 2000 теңге саламыз. Осының астында номерде Нұрсерік И деп номер тұрады, соған 2000 теңге салды, соған Ватсабына чегін жіберсеңіз болады. Сол чектердің бәрі бізде сақталады Каспийде. Бәрін осылай орап, барабанға қойып, осы жерде, Алматы қаласы, Доспанова 59-да осының егелерін бірге көретін боламыз. Айқайлап тұрып көрсетеміз. Алдында қалай болды, солай жасаймыз. Оразаға жеткізбей, оразада жақсы дұғамен, ниетпен осы көліктерді сіздерге табыстап береміз. Оразаны бірге ұстаймыз. Құдай қаласа, келе жатқан оразамыз қабыл болсын. Сол сияқты қасындағы жаңа айттым ғой, екі мопедті и осы көліктерді лично ойнатамыз. Ойнатып, біздің өзіміздің керек болса, жаңағы өзіміздің сабағымыз бар, сол сабағымызды пайдаланамыз десеңіздер, сабағымызды сол 2000 теңгеңізді беріп сатып аласыздар. Ал, құрметті ағайын, ұтысты болсын, жұғысты болсын. Қуанышпен осы біздің подписчик осының ішінен көрейік. Аман болайық, сәттілік.